Барлықтарыңызға қайырлы күн достар, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге судың адамның ағзасына тигізер пайдасы және стакандағы су техникасы жөнінде ақпараттармен бөлісетін боламын. Ендеше видеоны соңына дейін қараңыздар. Суды дұрыс ішудің бірнеше ережесін білсеңіз, оның пайдасын еселеуге болады. Бірінші, ағза тазарады. Түнде ағза демалып қана қоймай, токсиндерден тазарады. Ал аш қарынға су ішу бұл процеске көмектесе түседі. Оған қоса жүйелі түрде су ішу бұлшықеттер жасушалары мен жаңа эритроциттердің өңделуіне ықпал етеді. Екінші, көңіл-күй жақсарады. Аш қарынға ішілген судың токсиндерді шығару мен ағзаны іске қосу қабілеті адамның эмоциялық жағдайына да жағымды әсер етеді. Су жүйке жүйесіне жанама әсер ете отырып, ашушаңдықты басады және ұйқыны ашады. Үшінші, жүрек жұмысына көмектеседі. Жүрек қан тамырлар жүйесі ауруларының ең кең тараған түрлері инфаркт, инсульт жатады. Олар әдетте қандағы сұйықтық мөлшері аз болғандықтан қан ұйықтарының түзелуінен пайда болады. Жүйелі түрде аш қарынға су ішу қан тамырлар жүйесіне жағымды әсер етеді және инсульт қаупін төмендетеді. Төртінші, асқазан ішек жолы ауруларын алдын алады. Қыжыл немесе асқазан ішек жолының басқа да жағымсыздықтары көбінесе асқазандағы жоғары қышқылдықтың себебінен пайда болады. Егер аш қарынға уақытылы су ішсеңіз, ол қышқылды сұйылтады. Бесінші, зат алмасу жылдамдайды. Арықтағысы келетіндер немесе асқазан жұмысын реттегісі келетіндер үшін зат алмасу процесін бақылау маңызды. Егер ол жеткілікті түрде жылдам болмаса, судың көмегіне жүгінуге болады. Аш қарынға ішілген су зат алмасу жылдамдығын 30%-ға арттырады. Алтыншы, тері жағдайы жақсарады. Сыртқы келбетіңіз жақсы көрінгенін қаласаңыз, алдымен ішкі жағдайға мән беру керек. Бұл жерде ағзаның су тепе-теңдігін ұстап тұру маңызды рөл атқарады. Әйтпесе тері құрғақтанып, ерте әжімдер пайда бола бастайды. Жетінші, шаш саулығын сақтайды. Ағзаға су жетіспесе, ол шаштың сыртқы жағдайына, оның өсуі мен қалыңдығына негатив әсер етеді. Сегізінші, бүйрек ауруларын алдын алады. Бүйректердің сау болуы ағзадағы су тепе-теңдігінің қалыпты болуымен байланысты. Аш қарынға және күні бойы уақытылы су ішіп тұру зәр мөлшерін арттырады. Оның себебінен бүйректерде болуы мүмкін минералдар сұйылады. Тоғызыншы, иммунитет нығайтады. Көптеген аурулардың пайда болуы тікелей иммунитет жағдайымен байланысты. Стакандағы су техникасы. Су техникасының бірнеше жасалу жолдары бар. Әркім өз қажетіне керегін пайдаланып келеді және тілегендері орындалып та жатыр. Алдымен қалай жасалады? Стаканның астына ақ қағазды қойып, стаканды айналдыра қаламмен қағазды сызып аламыз. Сызылған сызық бойынша керек емес жерін қайшымен қиып тастау керек. Қағазды дөңгелек етіп кесіп дайындаймыз. Қағазға осы шақта арманыңызды жазып, жазуын стаканның үстіне қарағанда оқылатындай етіп, стаканның астына қоямыз. Стаканға таза, қайнамаған, ағынды суды құйып, астына арманыңыз жазылған қағазды қойып, стаканның бетін кез келген қақпақпен жауып, терезе алдына қоясыз. Терезе алдына кешке жатарда қойып, таңертең ерте тұрып, стакандағы суды оң қолыңызбен ұстап, сол қолыңызбен астындағы қағазды ұстап, дауыстап, арманыңызды айтып отырып, асықпай ішесіз. Бастысы сеніммен жасау керек. Қашан арманыңыз орындалмайынша жалғастыра беріңіз. Назарларыңызға рахмет. Менің каналыма тіркеліп, видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Арман мақсаттарыңыз орындалсын.